қазақстан мен әзірбайжанның ынтымақтастығын арттыру бойынша мәселелер ақордада талқыланды президент қасым жомарт тоқаев Азербайжан милли мәжілісінің спикері сагиба гафарованы қабылдап жуырда өткен түркпақ отырысының қорытындыларына тоқталды ал сагиба гафарова Азербайжан президенті ильхам алиевтің қазақ басшысына жолдаған сәлемін жеткізіп қос мемлекеттің парламент аралық диалогы жандана түскенін атап өтті қазақстан мен әзірбайжан стратегиялық серіктестер осы күнге дейін екі ел үкіметі жүзден астам құжатқа қол қойып соның арқасында көптеген бағыт бойынша әріптестік дамып келеді басымдық экономикалық салаға беріліп отыр дегенмен бауырлас елдердің рухани байланысы да маңызды годы... Сонғы жылдары соңғы жылдары мемлекетаралық ынтымақтастығымыз қарқынды дамып келеді әзірбайжан президенті ильхам алиевпен әрдай байланыстамын біз елдеріміз арасындағы өзара қарым қатынастардың қазіргі жағдайы мен даму перспективалары туралы үнемі пікір алмасамыз тәуелсіздік алған уақыттан бері елдеріміз арасындағы ынтымақтастықты табысты жалғастырып келеміз ассамблеяның жұмысына атсалысқанымызға өте қуаныштымыз қазақ халқының рухани орталығы түркістанда болған екі күн ішінде онда атқарылып жатқан ауқымды жұмыстарға куә болдық көргеніміздің бәрі бізді қатты тамсандырды Әзербайжан мен қазақстан бауырлас мемлекеттер бізді түркілік тамырымыз ортақ мәдениетіміз бен дәстүріміздің ұқсастығы сияқты көп дүние біріктіреді